Қайырлы кеш НТР каналында яңалықтар топшыруы студияда Альбина Вәлиева бүгінгі шаралышының тіп темалары. Жәйеуле ауыр халде Түбенкамда 7 юл транспорт халекеті тіркелген. Юғалғанына бір отна Түбенкама районында 70 ешлік иротны үзлилер. Бұлғаннан бар да бола. Мен өземнің есімні переформировать етемеймі тек Алмаз деген Азмаз Хамзин. Яқташыбыз Алмаз Хамзин фидақар қызмет үшін медалі білен бүлекленді. Татарша дерби. Нефтехимик командасы Акбарс хоккейшылары белән очрашты. Бездән сорау, сездән җавап. Бузда рәсемнәр калдырыла, фигура, ниндер фигуралар барлыкка килә. Шулмы? Әйе. Бүген батл топ-шоуның яңа чыгарылышы. Зур тизлектә килүче машина 40 яшьлек иротны бердергән юл халакаты Тын аллея тукталышы янында булган. Лада Гранта автомобиле руль ортында утыручы да, зыян күрүче дә светофорның тою сигналына чыга. Авария нишкәлекләре алдагы материалда. Юл халакатының беренче минутлары видеозмадан күренгәнчә жәүле светофорның яшелдән сорга күчкәндә юл ошо узмакчы була. Шул вакытта аны зур тизлектә хәрәкәт итүче машина бердере. Руль ортында 26 яшлек ирот була. Бәреле шул кадәр көчле була ки, зыян күрүче ышып диярлек китә. 40 яшлек ирот төрле дәрәҗәдәге имгәнүләр белән хастаханәгә озатыла. Хәле авыр дип бәйләнә. Химиклар урамында Тын аллея тукталыш каршында Лада Гранта автомобиленең 26 яшлек йөртүчесе беренче мәгълүматлар буенча җәяүлеләр кичүен светофорның кызыл утына узып 40 яшлек җәяүлене бәрдере. Юл транспорт хәлакәте нәтиҗәсендә җәяүле тән җәрәхәтләре белән ашыгыш ярдәм автомобилендә дәваханәгә озатыла. Хәзерге вакытта аварияның барлық нишкәлекләре ачыклана. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре юл йөрү кагыйдәләрен төгәл үтәргә һәм сак булырга чакыра. Юл аша светофорның яшел төсенә чыгарга, шул ук вакытта машинаның сезгә юл бирәчәгенә ышанырга кирәк дип искәртә инспекторлар. Кама елгасынан 39 яшлек иротны чыгарганнар бу хакта гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан буенча баш идарәсенең матбугат хезмәте хәбәр итә. Әлеге хәл видео күзәтү камерасына эләгә, кадрларда күренгәнчә шәһәрдә су куенмакчы була. Тик озак йөзе булмый, аны узы баручылар күреп ала һәм коткаручыларны чакырта. Ирот медицина ярдәменнән баш тарта, аңа җәмәгать урынында исерек хәлдә күренгән өчен беркетмә төзелгән. Юғалғанына бір отна Түбенкама районында 70 яшлік иротны үзлілер Александр Березин 23 октябрь күнні ертенгі сағат 8-де үйінен шығып кеткен, оның қойда болуы білгісіз. Бұй 175 сантиметр, ябы көуделі, зәңгер көзілі, үстіне сұры түстегі куртка яшіл сапаги кеген болған. Хәтір юғалту ширінен интеге. Ұл яштегі иротны көрсегіз, яки оның турында бірер мәғлүмәтіңіз болса, экранда көрсетілген номерлар бойынша шалтыратуға сұрала. Анонимлык гарантиялене. Сезнең дәселәр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез безнең WhatsApp номеры 8917-9376-077. Татарстан Республикасының сәнгат эшлеклесе һәм отказанған мәдениет хезмәткәре Чөйән журналының бүлек мөдире яқташыбыз Алмаз Хәмзин фидақар хезмәт өчен медале иесе булды. Дәүләт бүләген Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин тапшырды. Алмаз Наил улы Түбенкама районының Ташлык авылында туып үскән, хәзер Казанда яшәп иҗат итә. Ул юмор остасы, артист, пародист, язучы, җырчы, гармунчы, популяр җырлар авторы. Мен өземнің есімні переформировать етемеймі тек Алмаз деген Азмаз Хамзин. Мен айтылар тегіннен де білем, мұндан да ойнайынсын сөйлі шиғырын яза, бейі де, жырлы да, композитор да, жазушы да. Өз есімні оқылым. Алмаз, Алмаз өзің білесің, ол дарағатысын тек қадыр қиметлі ташта дейлер еме, анасын бік қоты Алмаз деген ісі білен жазылырға тиеш болған менің есім. Алмаз, значит, бірнес Сәді олмей. Бірнәседі олмей, тиме аңа. Мені шыл мәгінен ата. Мен де шын дейдір зейп. Әйтмейм өзімді. Лекен, мен шыл айтып қауы тәлі.
Тотарша дерби Тюбянканның бұз сарайында нефтехимик білен Қозанның Акбарс хоккей клубы ұшырашты. Арена топтулы еді. Жанатарлар йоратқан командалар үшін жанатты. Бүрлер де, барслар да қызықлы хәм мауықтырғыш ойын көрсетті. Нәтижеде кім жеңу яулады? Біргеліп қарайық. Жонатарлар спортшыларға күш беріп тұралар. Бұзда ике Татарстан командасы нефтехимик Акбарс клубына қоршы ойнай. Бүрлерінің тұрышлықлары бұшқа ұзымай. Тюбянкама командасы бірінші периодта күндешлер қопқасына ике олқа кірте. Жонатарлардың шотлықлары ішіне сыймай, аренаны шын мәғнәсінде дір сілкітелер. Шәп матч, ике команданы йоратабыз, тек біз нефтехимик яқлы, шынки өзі біз Тюбянкамадан дей шәһәрдешләр. Үшінші период так барс хоккейшылары гол кірте. Нәтижеде Татарша дерби 2-1 исәбе белән тәмамлана. Бүрлер барсларны жеңе. Әйтерге керек, яңа сезонда біздің спортшылар яңа формада шығыш ясый. Сәбәбе дә җитди. Быйыл нефтехимик юбилейін белгілей. Клубқа 55 йыл тула. Фигуралы шуу не ішін олай деп аталан. Гөбедейеге орқа қуе фразеологизмы нәрсе аңлата. Не ішін кішіні телевизор қораған ішін қолға алғаннар. Әлігі хан башқа сұрауларға жауапларыны Буын батыл топшыру геройлары ізлі. Студияда қунақта театр хам кино артисты Зүлфия Уәлиева хам еш жерші Ислам Калимулин. Программы яңалықлардан сын эфирға шыға. Қорамай, қалмағыз. Бірінші сұрау. Фигуралы шуу. Фигурное катание. Не очень шла идти ботала. Ну, был кадр котла улда с роту линдера. Фигурное катание. Фигурное катание. Бызда рәсімнәр қалдырыла фигура, ниндер фигуралар барлыққа келе. Шулма? Эйе. Әгер сізге яңалық ұшырса, есе көрмей қалсағыз, біздің тапшыру кешкі 11-де, хамертенгі сағат 6-да қобатлап көрсетілі. Шығарылышлар ВКонтакте шілтеріндегі Татар Лайф аккаунтында да орнаштырылып бара. Бүгінге мен шылар кешілеріңіз көңілі хәм файдалы ұссын.